Салам жеке, қалайсың? Сен бірге мен әлі достар, просто бүгінгі видеода мен нәрселер айтайын деп тұрмын, потому что Free Fire жақын арада біздің Россия регионында кереметтей ивенттер, события, кереметтей вообще топовый халявалар беріп тастайды. Негізінде мына жерде айтылған кейбір халяваларды мен алдыңғы видеоларымда айтқан болатынмын. Егер де сол видеоларды дұрыстап анықтап қарап жүрсеңіздер, уже түсінесіздер. Мен сол видеоларымда айтқан болатын кейбір халяваларды. Ал енді видеомызды бастаймыз. Бастамас бұрын давайте лайктарыңызды басып жіберіңіздер и арнаға тіркеліңіздер. Давайте кеттік. Ал ең бірінші осы бізде баннер осындай, мына жерде бүкіл события, яғни мына жерде тұрғанның барлығы бізге халяв беріледі, барлығы абсолютно барлығы. Мына машинада халявға беріледі, машина дегенде квадроциклдың скині барлығы беріледі бізге халявы. И және де астында 8 август деп тұр. Бұл дейтін басқа регионда құрбан айтқа орай шығарылған нәрсе 8 августта бітетін нәрсе мынау. Ал біздің регионда керісінше мынау 8 август немесе осы жақын 1-2 күндікте шығып қалуы мүмкін. Ол жағын точно білмеймін. Келесі осындай кесте мынау дәл катаклизм сияқты қай күннен қай заттар алатыны. И мына жерде сиырдың басы тұр, және де осы сиырдың басын жинап біз бір заттарға ауыстырып сөйтіп ала аламыз. Ал мына жерде негізінде числолар осы регионның, қалай айтсам болады, осы регионның числосымен жазылған, ал Россия регионымен бізше, яғни мынау числолар әртүрлі. Ал мен осы числолармен айта берейін. Бізде мына жерде 29 мен 8 аралығында осындай кереметті топовый набор береді. Кереметті топовый набор беру керек. И және де ішінде тоже да бір киімдер бар. Карта схрона жатыр, мына жерде байқап тұрғандарыңызда. И және де 8-ші күні за вход бізге не беру керек, сумка беру керек, және де түрлі лутбокстар. Мен достар бұның бәрін сіздерге жеке-жеке түсіндірейін. Ал ең біріншіден бастайын. Осы наборды біз үшін 35 сиырға жинау керек. Мына жерде сиыр екі түрлі, біреуінің көзі қара, біреуінікі вообще көзі қара емес. Бізге көзінің қарасы қалай айтсам болады, өте редкий екен. Ал ана простой, значит оны біз картадан любой жерден таба береміз. Ал ананы тоже бір редкий бір нәрсе етіп береді. И содан кейін астында набор, алдында вызов краскам дейтінге берген набор. Мынаны өзгерту мүмкін, немесе дәл осылай қайтадан беру мүмкін. И және де астында карта схрона. Бұларды енді жинап общий бір аламыз. И келесі мінекей осы квадроциклды ски. Мына жерде жоғарыда көріп тұрғаныңыздай Берках Курбан деп тұр. Значит, бұл басқа регионда құрбан айтқа орай берілген нәрсе. Мына жерде 9 ящик тұр. 9 ящикті ашып ең соңында осы біз квадроциклге скинді аламыз. Оған дейін біздерде скиндер береді тоже автоматтарға. И 6 рет ана квадратты ашқанға осындай ұзындыра башқа скин. Содан кейін тағы да ерде бір әртүрлі автоматтарға скиндерді бермекші. И келесі бізде осындай просто топовый сумканы. Негізінде мен мына сумканы қасында тоже тағы да бір нәрселер бар. Сол туралы халяваларды бөлек видео шығарған болдым. Егер де сол видеоны көрмесеңіздер, ссылкасы описанияда болады, көріп кетіңіздер. Мына сумканы біз просто так за вход аламыз, просто так ойынға кіргенге. Ал біз золотой купонды ойында 15 минут ойнағанға аламыз. 3 золотой купонды ойында 45 минут ойнағанға аламыз. Ал мына редкий сиырды ойында 90 минут ойнағанға аламыз. Просто абсолютно 90 минут просто ойнаймыз. Біз дейтін комнат ойнаймыз, бәрібір просто так ойнасақ болған. Сол кезде бізге осы сиырды береді. Сөйтіп жаңағы наборға ауыстырып ала аламыз. И және де мына жерде Сиба Инудың, яғни ит питомецтің скині мына жерде 10.000 метр жүргенге бір золотой джекпот береді. И және де 30.000 жүргенге 3 күнге авиапосылка береді бесконечный. И 60.000 метр жүргенге 5 Сиба Инудың лутбоксын береді. Мынау дейтін меніңше өте жақсы. Датавоз задроттану керек. Осы күндері датавоз задроттану керек. Айтпесе никак алынмайсың деп тұр ғой. И және де мына жерде Стефи, яғни персонажды бізге тегін алып кетуге, бірақ айтайын, 10.000 метр жүргенге бізге соның фрагментін береді. 1000 метр жүргенге бізге оның фрагментін береді. 5000 метр жүргенге тоже бір фрагментін береді. 10.000 метр жүргенге сол Стефидің 4 лутбоксын береді. Ол лутбоксынан фрагмент те түсу мүмкін, персонажда түсу мүмкін. Яғни білем, шанс өте аз, но все равно бізге Free Fire 600 алмас тұратын персонажды почти біреуге везет, көті жеңілдер алып кетеді ғой. Мына жерде көт тауырлар қалады фрагмент ұстап. И все достар, сендерге осы жақында шығатын ивенттер қызығырақ болса, ұнаған болса да арнаны тіркеліп міндетті түрде лайк басайық. Достар, мен 200 подписчикке тез жеткізбей жүр. Соған дейін бәріміз тіркеліп жеткізіп жасай салайық. И сіздермен бірге болған мен әлі қош. Давайте, чуваки.